оқи алмаушы ма едің? Атлантидалықтардың ешқайсы әріп танымайды. Мебиомоктан кейін ол қабілеттен айырылдық. Су тасқыны болды ғой. Оқы! Жарайды. Вәвәңтім шевомпук бәнтәм дей. Тар өткелден өткен соң, 5-ші белгіні табасың. Дәл солай. Қалай сөйлейді екем? Ебедейсіздеу, бұл жыраңқа. Және мұрныңмен сөйлейсің. Тәжірибе жетіспейтін анық. Жүр, менің саған көрсететінім бар. Мынау, меніңше бір агрегат сияқты ғой. Бірақ оны іске қоса алмадым. Тілін түсінбедім, мүмкін егер... Түсінікті, түсіндім. Қане, іске қосып көрейік. Мұнда не жазыпты? Кристалды жарқа қой дейді. Дәл солай істедім, қосылмады. Жазу бар тақтайшаға қолыңды қой дейді. Кристалды сағат тіліне қарсы бұрадың ба? Бірақ та көрдім. Қолыңды тақтайшаға қойып бұрадың ба? Жоқ. Көрдің бе? Майда шүйде болғанмен өте маңызды екен. Бірақ қалғанына ойың жетіпті, жарайсың. Жарайды, іске қосып көресің бе? Лагоник. Оның рас, наған қара, керемет емес пе? Қаланы бір-ақ сәтте аралап шығатын болдым. Жылдам қозғаладым екен? Сонымен, қарның ашқан жоқ па? Айтпақшы, таныспаппыз ғой. Менің атым Майлы. Ал менің атым Кидагакаш. Кида машинага? Ал қысқаша қалай? Кида. Түсінікті, Кида. Бірден солай айтпайсың ба? Мәссаған. Не болды, Майла? Ештеңе. Әншейін көзіме бірдеңе түсіп кетті-ау деймін. Бала күнде атам бұл жер жайлы үнем айтып отыратын. Шіркін, бұл жерді өз көзімен көргенде ғой. Сенімен бірге еріп келген жолаушыларың жайлы айтып берші. Дәрігерлеріңнің аты Кекс пе? Жоқ, дәрігеріміз Миляга. Кім? Миляга. Сен оны басқаша атап едің ғой. Кекс емес, Миляга. Аты қызық екен. Мен оның тегімен атаған едім. Сонда сенің еліңде дәрігерлердің бәрін Миляга дей ме? Жоқ, сен түсінбедің. Бұл адамның аты ғой. Жарайды, оны ойлап басыңды